ардақтағайын тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін тамыздың 2-сі, бейсенбі. Осы сағатқа келіп түскен ел және аймақ ақпараттарымен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, сурда аудармада Айткүл Садықова. Сенбі күні жоғары оқу орындарындағы грант иелері белгілі болады. Тізім республикалық баспасөз құралдарында жарияланады. Бұл туралы білім грантын тағайындау бойынша республикалық комиссияның жиынында айтылды. Биыл 75500 түлек ұлттық бұрынғай тестілеуден төменгі шекті балл жинаған, ал грант саны 53000-нан асқан. Тегін білу алу мүмкіндігі әсіресе мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша техникалық мамандықтарға бөлінеді. Ал алдағы уақытта гранттарды тағайындау принципінде өзгерістер де болуы мүмкін. Қазір бірқатар ұсыныстар талқыланып жатыр, яғни мемлекет жеңілдігін тағайындауда мамандарға деген сұраныс ескеріледі. Ауыл шаруашылық мамандықтарына қазір 30% ауылдан келген балдар түсіп жатыр. 70% барлық қатысады дегенде. Соған байланысты біз пропорцияны басқаша қойсын деп отырмыз, сұрап отқанбыз. 30% қалады, басқа да келгендер, ауылдан келген балалар 70% солар болсын деп. Енді ауылдан келді, олар ауылға барады ғой, көпшілігі. Жылдағы игі дәстүрге айналған мектепке жол қайырымдылық акциясы басталды. Білім және ғылым министрлігінің бастамасымен өтетін әлеуметтік шара аз қамтылған көпбалалы отбасылар және жетім не ата-ана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектерді жаңа оқу жылына дайындауға бағытталған. Осы дәстүрдің арқасында республика бойынша 10 жыл ішінде 3 миллионға жуық балаға жалпы сомасы 17 миллиард теңгеден асатын материалдық көмек көрсетілген. Былтыр 316 мың бала акцияның арқасында мектепке қажет киім-кешекпен, құрал-жабдықпен қамтылса, биыл 323 мыңдай оқушыға көмек көрсетілмек. Қайырымды іс қол созуға ниет білдіргендер әр өңірдің білім басқармаларына хабарласа алады. Былтырғы акцияның жүргізілуіне талдау жасағанымызда материалдық көмек көрсетумен ең көп қамтылған өңірлер олар Алматы облысы, Қарағанды облысы, Жамбыл облысы, Шығыс Қазақстан облыстары болған еді. Және де осы аталған облыстарда демеушілерден бір аса белсенділік көрініп, және айтарлықтай демеушілік көлемі де ұлғайғанын байқаған едік. Әлем бойынша Қазақстанда тұңғыш рет бірегей операция жасалды. 60 жастағы ер адамға әуелі жасанды, кейін донорлық жүрек салынды. Күрделі отаны ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығының мамандары жасады. Әлемде 10 адамға жасанды жүрек салынған, солардың үшеуі біздің елімізде тұрады. Бұл жасанды жүрек соғысы. Аманғали Токовтың кеудесінде жүректің орнына биопротез тұр. Жасы 54-те, салмағы 3 келі аппаратты өзімен бірге алып жүреді. Сөмкенің ішінде батарея мен датчик бар. Егер ағзада бір өзгеріс болса, құрылғы белгі береді. Тілшілермен тілдесуге шыққан оның қобалжығаннан қан қысымы көтеріліп кетті. Операция бір екі ай болады. Оның екі күн. Бұл жақсы, отлично. Ақтөбеден, Мұғажар ауданынан төрт балам бар. Екі ұл, екі қызым. Тоғыз немерем бар. Ал бұл Алексейдің жасанды жүрегінің дыбысы. Осы шуыл болмаса, рюкзакпен жүруге үйреніп қалдым, дейді ол. Бұрын ауыр атлетикамен айналысқан. Өмірге құштар жан болашақта спортпен шұғылдануын жалғастырмақ. Петропавлдық науқас жақында үйіне қайтады. Қазір оған да донор ізделіп жатыр. Чувствую себя превосходно. То есть каждую. Жағдайым тамаша. Апта сайын жақсарып келемін. 36 жастамын. Ауру генетикалық жолмен келді. Менің анамның да жүрегі ауыстырылды. Қайта 12 жаста қызымның жүрегі ауырмайды. Соған қуанамын. Аманғали мен Алексейден басқа былтыр күзде павлодарлық Құнанбай Абыраевқа тұңғыш рет жасанды жүрегі орнатылды. 8 айдан соң биопротез донорлық жүрекке ауыстырылды. Бұл әлем бойынша жасалған алғашқы операция. Жүрегі әлсіреген жандарға кармат аппарат салынады. Құны 1 миллион евро. Бұл француз ғалымдарының өнер табысы. Биопротез бізге тегін берілді. Өткен Қазақстан жүрек операцияларын жасау бойынша халықаралық зерттеу аймағына енген. Жасанды жүрек адам ойының жемісі. Қазіргі медицинаның құдіреті. Ал донорлық жүрек ол бәрібір өлген адамның мүшесі, яғни біреудің трагедиясы. Жасанды аппарат болашақта донорлық жүректің баламасы болуы мүмкін. Сонда біз донор іздеп сабылмаймыз. Әрине, операция жасаудың қауіп қатері өте жоғары болды. Адам өліп кетуі мүмкін еді. Бірақ біз тәуекелге бардық, бәрі ойдағыдай өтті.
Операция 12 сағатқа созылған. Бірегей отан көруге шетелден 30-ға жоқ дәрігер келіпті. Ота жасалған Құнанбай Абраевтың жағдайы қазір жақсы. Павлодарда емделіп жатыр. Жасы 60-та. Бұрын шаруа қожалығында еңбек еткен. Ал донор болған жігіттің атанасына алғыс айтамыз. Олар қайтыс болған. Жас жігіттің жүрегін ғана емес, бүйрегінде бауырында беруге келісті. Осылайша бір адам кем дегенде 4 адамның өмірін сақтап қалды. Олар өмірге қайта келген. Бір жұтым ауаның қадырын білетін жандар. Енді жаңа жүрекпен өмірдің жаңа белестерін бағындыруға үйренеді. Аймақ ақпараттарына ойсақ, облыс бойынша Шалғайдағы елді мекен тұрғындарының сапалы медициналық қызметіне қол жетімділігін арттыру мақсатында денсаулық жолы 2018 акциясы өтуде. Білікті мамандардан құралған бригада Шиелі ауданына қарасты Бидайкөл ауылында болып, халыққа медициналық кеңес берді. Ауыл тұрғыны Орынбек Ақсақал соңғы 1-2 жылдың көлемінде денсаулығы сыр бере бастағандығын айтады. Қарияның буын ауырып, еркін жүріп тұрудан қалған. Ауылға білікті мамандар келді дегенде сіген бойда балдағына сүйеніп емханаға келді. Дәрігерлердің қабылдауында болып кеңес алды. Жақсы болады бәрі. Тамаша болады. Емделіп адамыз, Құдайға шүкір. Бір жыл болды жүремей жүрмін. Құдайға жүреміз. Шау кетеміз. Ауылдық амбулаторияға түске дейін 100-ге жуық адам келіп, жан-жақты тексеруден өтті. Облыс орталығынан барған мамандардың ішінде хирург, невропатолог, кардиолог, психолог, көз және балалар дәрігері бар. Міне Бидайкөл ауылдық амбулаториялық емханасында бүгін халықтың көп жиналып жатыр. Тұрғындардың барлығы осы тегін медициналық профилактикалық тексеруден өткізіліп жатыр. Анықталған науқастардың барлығы әрі қарай анализдерін алып, облысқа жолданатын болады. Сондықтан алдағы уақытта да осы халықтың денсаулығын көтеру мақсатында, салауат өмір салтын қалыптастыру мақсатында, ұтымды тамақтанып және дене белсенділігімен айналысу мақсатында міне осындай үлкен іс-шараны өткізіп жатырмыз. Бұл алдағы уақытта да жалғасын табады. Қазіргі заман талабына байланысты мына еліміздің болашағы, еліміздің бүгінгі өмір сүру дәстүрі үлкен денсаулыққа байланысты. Сондықтан халықтың денсаулығын сақтау, оны қорғау, оны алдын алу бірінші кезекте тұрады. Ол елбасының жолдауында да айтылған бірінші тақырып, маңызды тақырып. Сондықтан бүгінгі келіп жатқан мынау акцияларыңызға рахмет айтамыз. Денсаулық зор байлық. Сондықтан салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдануды және дұрыс тамақтануды күн сайын әдетке айналдыру керек. Дәрігерлер осы орайда тұрғындарға құрамында тұз, қант және май көп тағамдарды шектеу керектігін ескертті. Себебі өз денсаулығың өз қолыңда. Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Тікелей эфирде жаңалықтар. Медиация туралы заңның қабылданғанына 7 жыл. Осы орайда Қызылорда облысы ауданаралық мамандандырылған экономикалық сотында басқосу өтіп, азаматтық әкімшілік істердің медиация тәртібімен оңтайлы шешілуіне ықпал еткен бірнеше сала өкілдері құрмет төрінен көрінді. Бүгінде бөтеннің мүлкін иемдену, мал ұрлығы, ажырасу, еңбек дауының кез келгені медиаторлардың қатысуымен қаралады. Тұрмыстық даудамайлардың басым көпшілігі бітімгерлердің арқасында сотқа жетпестен шешімін тауып жатқаны рас. Медиация тәртібімен қаралған азаматтық әкімшілік істердің басым бөлігі қос тараптың келісімге келуінің нәтижесінде қысқартылып жатыр. Бұл сот жұмысын жеңілдетіп қана қоймай, талап арыз беруші жауапкердің де уақытын үнемдеуге сеп болып отыр. Мәселен, Қызылорда облысы ауданаралық мамандандырылған экономикалық сотының өзінде биыл 21 іс медиация тәртібімен қысқартылған, ал 11 әкімшілік іс бітімгершілік келісіммен аяқталды. Соның ішінде азаматтық істер бойынша ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры, облыстық филиалы, Қызылорда тазалығы серіктестігі мен Қазақстан халық банк акционерлік қоғамы облыстық филиалы және үздік деп танылған кәсіби медиатор мен адвокат экономикалық сот төрағасының алғыс хатымен марапатталды. Қазіргі таңда кәсіби медиаторлар тек қана осы экономикалық сот емес, мына қылмыстық сотта да және әкімгершілік, азаматтық соттарда өз қызмет тұрғысын көрсетіп жатыр халықтарға. 2018 жылдан жаңа айтып өткендей бүкіл қоғамдық бірлестіктің кәсіби медиатор ретінде жалпы айта берейін, бұл қылмыстыққа да, осы экономикалық сотқа да және азаматтық әкімгершілікке де кіріп тараптардың өз ымыраға келуіне септігін тигізіп, татуласымызды тоқтатып отырған жайттарымыз бар. Спорт жаңалықтары. Астана футбол командасының Чемпиондар Лигасындағы жеңісті сериясы жалғасуда. Данияның Мютюланд командасымен қарымта кездесуін өткізген астаналықтар 0-0 есебімен тең тарасты.
Алғашқы матчта өз алаңында даттарды 2-1 есебімен тізе бүктірген елордалық команданың бұл ойындағы негізгі позициясы қорғанысқа көбірек көңіл бөлу болды. Дегенмен тобылдықтар жіберген қателікті қайталамауды көздеген Астана шабуылшылары Мичуланд қорғаушыларының жиі мазасын алды. Ойынның 19 минутында Джуниор Кабананга қақпашы Еспер Хансенмен жеке дара шыққанымен ұрымтал сәтті ұтымды пайдалана алмады. 1-1 ошибся игрок Мичуланда. Педро заработал мяч своему партнеру по команде и да, все-таки мяч попал. Мұнан соңда конголық легионердің бірнеше мүмкіндіктері болғанымен сәттілік жетіспей жатты. Ал өз алаңында бір гол салуды жоспарлаған Дания чемпиондар үшін Астананың қорғанысын бұзып жару мүмкін болмады. Кездесудің 80-ші минутынан соң ойын қыза түсті. Тиісінше ерекше қорғаған қақпаның кілтін таба алмаған даттар ойын тәртібін жиі бұзуымен де ерекшеленді. Матч барысында төреші тәртіп бұзған 8 ойыншыға ескерту қағазын көрсетіпті. Алма кезек шабуылмен өткен кездесу 0-0 есебімен аяқталды. Осылайша қос ойынның нәтижесімен 2-1 есебімен басым түскен астаналықтар Чемпиондар Лигасының келесі кезеңіне жолдама алды. Енді елордалық клубтың 3-ші іріктеу кезеңінің аясында Загребтің Динамосымен жол түйіседі. Асқар Тәжиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі жаңалықтар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazdk.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді бүгінгі күнгі ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Аман сау болыңыздар. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үй мен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 33 градус ыстық, түнде 16 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 33 градус ыстық, түнде 17 градус жылы. Байқоңыр қаласында күндіз 34 градус ыстық, түнде 18 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 34 градус ыстық, түнде 18 градус жылы көрсетеді. Жалағашта күндіз 34 градус ыстық, түнде 19 градус жылы. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 35 градус ыстық, түнде 20 градус жылы болады. Шиеліде күндіз сынап бағанасы 36 градус ыстық, түнде 21 градусты көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 36 градус ыстық, түнде 22 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 35 градус ыстық, түнде 20 градус нөлден жоғары. АХШ доллары 348 теңге 21 тиын. Евро 406 теңге 81 тиын. Ресей рублі 5 теңге 56 тиын. Қытай юані 51 теңге 23 тиын.